Ұлыбритания астанасы Лондонда халық жаппай шеруге шықты. Мыңдаған адам парламент ғимаратының қоршап алып, артынша ақыш елшілігіне қарай бет түзеді. Ашуға мінген жұрт ақыштағы қара нәсілді Майкл Браунның қазасына байланысты сот шешіміне наразы. Үкімді әділетсіз дескен шерушілер 18 жастағы жігітті өлтірген полицейді жазалауды талап етуде. Еске сала кетейік, ақышта сот үкімін естіген соң 40 штатта наразы жұрт үдере бас көтерді. Ереуіл соңы жаппай тәртіпсіздікке ұласып, ондаған баспана тонады. 25 үйге от қойып өртеп жерді. Жиналған жұртты тарату үшін тәртіп сақшылары көші сауратын газ қолдануға мәжбір болды. Сент-Луис қалашығында 80 адам қамауға алынды.